кеше кешкісін мемлекет басшысы нұрсұлтан назарбаев азия еуропа форумының 12-ші саммитіне қатысу үшін брюссель қаласына барды осы сапар барысында ол бельгия королі филипппен екі жақты кезесі өткізбекші сондай ақ еуропаның іскер топтармен де кездесе. олардың арасында машина жасау металлургия химия өнеркәсібі технология және мұнай саласында жұмыс істейтін ға жоқ ірі компанияның өкілдері бар айта кету керек қазақстан азия еуропа форумының азиядағы жалғыз мүшесі ертең басталатын саммит алаңында жаһандық және өңірлік бірнеше мәселе талқыланатын болады жиында қазақстанның да айтары бар ол туралы алдағы жаңалықтарымызға арнайы материал әзірлейтін боламыз